Ал түсіріп жатыр. Төлеп тұр, Дәурен. Я, мынау жаңа туған құлын. Бүгін. Бүгін туған құлын. Желіні бар, сүт шығып жатыр. Астағфирулла, астағфирулла. Жақсылық болғай өзі. Міне. Айғыр жал. Айғыр жал. Есеттің биесі. Бисмилля. Мынандай да сұмдық болады екен ау, ә? Не сұмдық енді мынау, ә? Білетіндер болса хабарласыңдар деп. Екеуін де сауға ғой, походу. Құлын да өзін де сауып. Мына бие жақсы береді, сүт, иә, қуан. Картайды ғой бие. Жақсы. Бұны мына далаға ет беріп қойды, шамал күннен кейін ауызға. Е? А? Мына кіреберіске. Бұл жуас биелер бар ғой. Жуас биелерде бір нелер жіберген. Жазып алсын Өзбекстаннан, иә, WhatsApp'нан бір нәрсе. Прямо жанады ғой жазда. Міне көрдіңіздер. Жаңа туған құлын. Жоқ, олар қатты ыстық болмайды, Жанар. Желіні бар құлын жаңа туған. Құлыны бар ғой ішінде құлыны. Қонаққа звондадым қанша? Астағфирулла, астағфирулла. Нені? Прокладкасын ал деп мына. И бір суын өлем деп. Ашты.